Қазақстан шенеуніктерінің жемқорлығында шек жоқ сияқты. Басқа-басқа мыңдаған адамның өмірін сақтап қалу үшін коронавируспен күреске қарсы бөлінген қаражатты да қалтаға басатындар азаймай отыр. Расследуется уголовное дело в отношении должностных лиц. Пандемиямен күреске бөлінген қаражатты жымқыру фактісі бойынша Жамбыл облыстық әкімдігі денсаулық сақтау басқармасының лауазымды тұлғаларына қатысты қылмыстық іс тергеліп жатыр. Медициналық керек-жарақты өз бағасына қымбатқа сатып алып, мемлекетке 8 миллион 730 мың 560 теңге шығын келтірген.